Қарағандыдағы құрылыс нысанында лифт құлауы салдарынан құрбандар саны 2 адамға жетті. Оқиғаға қатысты іс қайта сараланып, ауырлау бапқа ауысты. Естеріңізге сала кетейік, қайғылы оқиға 29 қазанда Қарағандының оңтүстік шығысындағы салынып жатқан көп қабатты үйде болған. Сол уақытта лифт құлап бір жұмысшы сол жерде қайтыс болғаны, ал екінші жұмысшы Мақажанов атындағы ауруханаға ауыр жағдайда жеткізіліп, реанимацияда жатқандығы хабарланған еді. Көп ұзамай денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша екінші жұмысшы да көз жұмды. Полиция қылмыстық кодекстің бабын құрылыс жұмыстары кезінде қауіпсіздік ережелерін бұзу салдарынан абайсызда екі немесе одан да көп адамның өліміне келу деп өзгертіп, іс бойынша тергеу жүргізуде. Істің егжей-тегжейі жарияланбай отыр. Сонымен қатар мемлекеттік еңбек инспекциясы департаменті де тергеу жұмыстарын жүргізуде. Бұған дейін облыс басшысы брифингте бұл жағдай туралы пікір білдірген болатын.